Шырағың сөнбесін. Еске алу шарасы оқушылардың батыр қыздың рухын арнап шырақ жағуынан басталды. 74 жыл отан үшін Казачиха даласында мерт болған қазақ қызының ерлігіне 74 жыл. Мектеп алаңына жиналған ауылдастар бір минут үнсіздікпен Әлияны еске алды. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, біз өзімізді және балаларымызды патриоттық рухта тәрбиелеуіміз керек дегенді. Өшпес ерліктің ізін қалдырған, сол ерліктің арқасында халқын бүкіл әлемге паш еткен Әли апамыз бәңгі есімізде. Оның есімін қастерлеу, ерлігін насихаттау біздің, яғни ұрпағының міндеті, борышы деп білеміз. Бұл шараға қоғамдық ұйымдардың өкілдері, ардагерлер және жастар қатысты. Әлия Молдағұлованың туыстары Сапар Молдағұлов, Әліп Тәжен Сарқұловалар келді. Олар Батыр атындағы мектепте жалғасқан шарада ерлік отан тақырыптарында әңгіме өрбітті. Қазақтың маңдайына біткен батыр қыз екен барлығымыздың есімізде, және де біздер жастар болып осы өскелең артымыздағы ұрпаққа үлгі ретінде Әли апамыздың рухына тағзым етіп гүл шоқтарын қойып басында жүрміз. Әрине бұл Әли апамыздың көрсетіп кеткен ерлігін ешқашанда ұмытпауымызға тиіспіз, және де біз әр жыл сайын осы ерлігін Әли апамыздың құрметтеп, біліп, сыйлап, тарихын оқып, әрқашан өскелең ұрпаққа үлгі ретінде жүреміз. Еске алу шарасы ауыл өнерпаздарының концертіне ұласты. Әлияға арналған әндер шырқалды. Айгүл Байменова, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.